Давай. Меня любишь? Давай, короче, Мирға, Мирден адамдар алып кетейікші, микрофон Ты қосатын. меня любишь? Микро бар ма? Я кеше Микро, саған микро, сөйлеп микро. жатырмын. Тоқташы, адамдар табайық. Е, адамды басын қасың, ты меня любишь или нет? Микро бар ма? Қалайсыңдар, достар? Ник. Ау, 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 мен Мырзахан. Мырзахан. Куко чидо дейтін не бар ма, микро? Жоқ. Бар ма микро, сөйле. Жоқ деймін. Жоқ па? Все, короче. Мен сөйлеймін. Ей, Аллан дейтін, сөйлеп жатсың ба? Жоқ. Сука, ой, друзья, қойыңыз. Короче, видеоға адамдар іздеп жатырмық та біз ше. А, сендер ма? Мырзахан дегенді құртшы. Малсың ба? Малмын. Кет. Сен сендер әліпсің ғой. Адик, микро бар ма? Танисың ба бұны? Танымаймын, Мирдан. Мә, друзья, қыздар. Танитын адам шақыр. Мақсат. Друзьямда адамдар білмеймін. Сен не видео түсірейін деп жатсың, айналайын қарағым? Ютубқа топ-1 түсіру керек мен. Несін, біреуін жасап қойдым. Микро бар ма? Бүкіл статустағыны. Статустағыларыңды бағана қарап едім, ебать, пиздец деп қояды екенсің ғой сен, е? Айтып жатырмын ғой, мен вообще істеп білмейтін адам едім ғой, по идее. Ой, Бір рет абайлас. істеп үйреніп алдым да. Абайлаш, айт. Ойнайды, короче, шақырамын. Жан дегенде жалғызым, махаббатым менің Амирова. Ассалаумағалейкум. Видео түсіресің ба? Микро бар ма? Амая, сәлем. Привет. Мен саған сөйлеп жатсам, Амая сәлем деген. Ол сенің несің? Всем ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірге мен, Амая, и бүгін бізде топ-1. Қандай цветпен деп ойлайсыңдар? Все, короче, бізге удачи тілеп қойыңдар, біз ойынды бастаймыз. Ой, мә. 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 Ей, бізге ше, қалай болса да топ-1 алу керек. Ей, жиналыңдаршы. Ей, жаңа голубой болып жүрдік қой кеше ше. Бүгін жасыл, қалай айтуға болады? Сен ол жерде қатысың жоқ. Секірші берген. Компьютерің не болып жатыр, ей? Телефонмен не істеп отырсың? Е, мен компьютермен ойнай алмаймын ғой. Үйренген де жоқпын әлі. Компьютермен привет жасап жүрмін. Жоқ, Үйрене қашан алмадым. келсін? А? Қашан келсін? Мосттың астына келіп күтіп аламын. Сен қуасың ба? Үйің хайуан жақта болса. Сен мосттың астында не істейсің? Айдала емес пе? Мосттың астында тұрмын. Сен мен нервыма тиіп жатырсың. Ой, Ойнап. сен ғой менсіз видео Сен түсірме. видео Ойбай. түсіріп айтсам. Мен ренжіп қаламын деп. Анау болды, түсір, болды, түсіре бер. Мен саған видео түсірген кезде ренжіп қалдым. Какой то ноунеймді лучше меня санап қойшы бір. Ноунейм дегенде, ноунейм дегенде мен авторитеттің несін айтып жатқан жоқпын. Просто мы знакомы, чем оған Блин. қарағанда Ладно, больше. ничего, ешкім Біз көрген жоқ. Ешкім оған. көрген жоқ. Ешкім ешкім көрген жоқ. Сен көгіңді шешпейсің ба, тупой? Көрді. Е, шеш анау акаңды таста. Ол. Шеш Ау. анау неңді, көк не оружиені. Қандай ака? Шеш. Сен артында не Шеш істеп анау. кетші ба? Болмайды. Кетіп барып алып отыр. Уже өліп жатыр ғой, как күтіңдер. Отмазка айтпайды. Ой, Айка жоқ кезде тез кетіп қояйыншы, алып. Че, ақыл айтады ғой. Шешме, шеш, шешпеймін. Құра Ой. Е, өзімнен пәленбай жас кішкентай қыз құртасым ұстап ойнап мынамен. Ол, короче, бағана бір таныс қыз бар тұғын ғой. Бұрын мен Black Soul'дың лидері болған кезде не бар тұғын ғой. Член гелий болып жүретін бір қыз. Сол кезде, короче, сол Кеше қызбен мен жақсы кішкентай деймін. Кішкентай қыздар ғой енді, Айкамен қатар. Сөйтіп, короче, бағана сен өзің нешесің? Сен 16-тасың ғой, айналайын. Өтірікші. Сөйтіп, короче, 19-ым. Сөйтіп, короче, Катка болмасыншы, просто. Айтып жатырмын. Когда есть я. Охуел ғой анау, е? Ей, Пидорас. Иә, микрофондарың өшіп тастаңдар, мен қазір өліп ей, қалсам. өліп қалмау керек Тоқтаймын. бізге. Істедіңдер енді. Өйстіп жүреміз ба енді? Өлме, өлме, өлме. Ана жерде көтеріп алшы. Бля, көтеріп алшы ана жерде. Сенің видеоң ба? Давай, продолжай. Сосын, короче, Тыныш. Амирова в сети отыр екен. Сол туралы айтамын. Отрядқа толып отырсын деп та. Шақырам. Сөйтеді да, Амированы өзім шақырып отырмын мен. Сөйтсем, Амирова тұрады да, о, Амая, привет дейді ғой. Ё, мен оған сөйледім кірген кезде, қалайсың дедім да. Сөйтсем, о, Амая, привет дейді. Мен привет дегенім ше, че, я, типа, мен адам емеспін ба? Әне орысша айта алмай қалдым ғой до того. Сөйтіп, короче, ладно, оны забей. Сөйтсем, анау бала тұр да, Амирова тұр, сосын төртеуміз тұрдық та, сөйтеді да, Сикошка дейді да, мені шығарып тастайды ғой. Ебать, а, ё-моё, нервім шыққан ше. Амирова. Бай. Стой, не істеп жүрсің? Да, блядь, заебался. Сөйтіп артынан атып жатырмын. Қай Сен кім, дымы жоқ. Қалдым. Атса Дидар, как будто мен атам екеуін өлтіріп тастай салатын сразу. Біреуін жатқыздым, базарына, конечно. Автоприцел анаған тиіп кетті, обратно добить ету. Менде вообще не жоқ қой, еба. Короче, автомат жоқ қой, білесің неге. Атайын батпай ақ қояйын. Мен Саған атып отыр. Саған атып отыр. Ой, не істеп жүрсің? Ей, жан жағымда атып отырмын. Сондай бөліп шығарыпсың ба жаңа? Келді, келді. А, мамочки, қуып отырмын. Бар. Мә, басына О. беріп едім. Тасташы. Короче, топайын алған жоқ, мен мастер болдым, прикиньте. Біздің танысқанымызға 6,5 ай болды, білесің ба? А, жоқ, Біздің 7 ба? айдан асып кетті. Біздің? Иә, потому что қазір алтыншы ай 28-ші күн ғой. Мен ал, ана онлайнмен айырылысқан кезден бастап видео салып бастадым. Сен сол кезде мені хейт етіп бастағансың. Сонда біздің танысқанымызға 7 ай болды почти. 7 айдан асып кетті даже. Прикинь? Амирова, мен видео саламын да, мен ол кезде Айтаны танымаймын. Анау не, потому что менде сразу Ай, аузын жапшы. Жапшы аузын. Короче, айтам. Короче, Сетін ауыстырып тасташы, неге кулан сетін құра аласың? Нервқа. Да, фу, ё-моё. Мен ше, до того духовист болғанмын ғой. Алуан жандап тұрып, мен Айкамен сөйлесіп отыра беретінмін ғой, звонок беріп ше. Ана похуй тұғын ғой. Мен сенімен сөйлеспегенмін, өтірік айтпа.